ораза уақытысында білместікпен астап дәм татып қалса байқаусыздан балағат сөз айтып қалса ораза бұзыла осы сөзді жиі айтылып жүр балағат сөздерден ораза бұзылмайды бірақ бұзылмайды екен деп боғауыз сөзді бейпіл сөздерді мұсылман адам сөйлемеу керек десеңіз егер аузыңыздан шығып кететін болса қаншалықты көп боғауыз яки болмаса бейәдеп сөздер сөйлейтін болсаңыз бейәдеп оғаш қылықтарды жасайтын болсаңыз көшеде жүріп бейәдепсіздік жасайтын болсаңыз мейлі ол біреу көрмей тұр деп жасайтын болсаңыз оразаңыздың сауабы кәдімгі батареяның ә, күші қуаты кеткендей оразаның сауабы да солай кеми береді ең соңында пайғамбарымыз айтқандай сіздің тек қана оразаңыздан аштық қалады алланың алдына барып мынау менің оразам деп сізге берген кезде оның ешқандай сауабы болмай тек қана аштықпенен өткен уақыт болып айтылатын ә, өткен аштықпен өткен, өткен уақыт деп айтылған сол үшін ардақты мұсылман қауым ораза сіз бен бізді тәрбиелеу керек боғауыз сөз оғаш сөздер ыңғайсыз сөздер сөйлеуді жалпыламада қоя алмай жүрсеңіз ораза сізді қоюға жақсы тәрбиелейді